Тағы да қайырлы кеш, құрметті достар, менің алдымда Данияр Рахметжанов, яғни Диди аты лақап атымен танымал болған. Бізде 2015 жылы өзі жыл үздігін алса, биыл өзінің төл шәкірттері Райым мен Артурдың сыйлығын қолына ұстап тұр деген ниеттеміз. Жалпы көңіл күй қалай аға, қалыңыз қалай? Көңіл күй керемет. Маған сен айтып кеткендей, 2015 жылы мен осы жыл жаңалығы атандым. Бүгін 2018-де мен шәкірттерім жыл жаңалығы болып жатыр. Бұл мен үшін өте қуанышты нәрсе. 2018 жыл Диди Рекордс үшін табысты жыл болды, берекелі жыл болды. Қанша марапат алсақ та өзіміздің туған өлкемізде, туған жерімізде осындай марапат алу ол біз үшін өте ыстық. Сондықтан осындай жүлдеміз көп болсын. Еңбектің есі шығып тұр, қара, ескеп қараңыз. Бәрекелді, рахмет. Еңбектің нәтижесін ала беріңіздер. Алдағы уақытта бүкіл әлем, бүкіл ел сіздерді танитын болады. Біз сіздермен мақтанамыз. Арнайы 07 лайв арнасы үшін. Рахмет. Рядом со мной молодой врач Западно-Казахстанской области, города Уральск. Расскажите, пожалуйста, каково быть молодым врачом и какие есть сложности именно для молодого человека быть именно врачом? Какие сложности бывают? Біздің салада жалпы өте қиын сала деп айтуға болады. Кез келген саланың өзінің қиындығы бар. Біздің саланың қиындығы ол адам өміріне араша болу керек. Сондықтан да өте жауапты іс. Қиындықтарына келетін болсақ, әрбір жұмыс барысында бастапқы жылдарда ғана қиындық болады. Ары қарай енді құлшынысын болғасын, халыққа деген пайданы тиетін кәсіп болғаннан кейін, қызмет болғаннан кейін, ары қарай өздігінен тәжірибе барлығы жинақтала береді. Жалпы шыңдалуға болады. Жыл үздігі байқауының үздік көшбасшы номинанты Ерлік Шамғалиев. Жалпы көңіл күйіңіз қалай? Жеңіске жеткен өзіңіздің сезіміңізбен бөліссеңіз. Да, рахмет. Көңіл күй өте керемет. Батыс Қазақстан облысы әкімінің жастар премиясында үздік көшбасшы байқауына міне ие болып тұрмын. Бұл әрине Батыс Қазақстан облысындағы 130-дан астам жастардың ішінен үздік көшбасшы атану. Бұл тек қана менің жеңісім емес, бұл Батыс Қазақстан облысы Жас Отан жастар қанатының филиалындағы 5000-нан астам жас отандықтардың жеңісі деп білем. Әрине, бұндай жетістікке қалай жеттік? Осы жыл бойы жастарға әртүрлі патриоттық бағытта болсын, спорттық бағытта болсын, қоғамға деген бір белсенділіктің арттыруындағы әртүрлі шаралардың жастар үшін жасалған, біздің облыс филиалының Жас Отан жастарға жасалған еңбегінің нәтижесі бүгін міне үздік көшбасшы атанып отырмыз. Жалпы 2019 жылды үлкен жастар жыл деп отырмыз. Бұйырса жастардың жігері мен жалынының арқасында біздің облысымызды көркейтін қала берді. Қазақстан көркейіп алға болатындай үлкен жақсы жетістіктерді күтіп тұр деп ойлаймыз. Және де біз осы үздік көшбасшыны алдық. Біздер соны алдағы уақытта өзіміздің тағы да үлесімізді қосамыз деген сенім білдіргім келеді. Бәрекелді, жеңісті күндерде тек қана жүздесе берейік арнайы 07 лайв каналы үшін. Рахмет, 07 лайв.